Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы кәсіпорынның IT инфрақұрылымын басқару қағидалары. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, кәсіпорынның IT инфрақұрылымы, жобаны басқару функциялары, жобаның негізгі қатысушылары, IT жобаларды басқару ерекшеліктері және ITSM, яғни Information Technology Services Management түсінігі. Кәсіпорынның IT инфрақұрылымы. Кәсіпорынның жәтті жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін оның ақпараттық технологиялар бөлімі инфрақұрылымды дамытады. Яғни ол кәсіпорынның ақпаратты технологиялар бөліміне қосымшалар, серверлер, дисклік массивтер, желілер жатады. Бұл тиісті деңгейде қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. IT инфрақұрылымы әртүрлі қосымшалар, мәліметтер базасы, серверлер, дисклік массивтер, желілік жабдықтардың жиынтығын қамтиды. Және тұтынушыларға ақпараттық ресурстарға қол жетімділікті қамтамасыз етеді. IT инфрақұрылымы кез келген қызметтің технологиялық құрамдас бөлігіне айналады. Және оны келісілген ережелер мен рәсімдерге сәйкес қамтамасыз етеді. Кәсіпорынның IT инфрақұрылымы бұл кәсіпорынның жұмыс істеуін қамтамасыз ететін бағдарламалық, техникалық, коммуникациялық, ақпараттық, ұйымдастырушылық және технологиялық құралдардың, сондай-ақ оларды басқару құралдардың бірыңғай кешені. IT инфрақұрылымының негізі бұл кәсіпорын архитектурасының басқа қабаттарының жұмысына технологиялық негіз болып табылады. Оның дұрыс дизайны, яғни дұрыс құрылуына, IT шығындарын азайту, қолданыстағы инфрақұрылымды жаңартуды жеңілдету, жұмыс істемей қалу ықтималдығын немесе жүйенің істен шығуын азайту, ұйымның инфрақұрылымының қауіпсіздігін тиісті деңгейде ұстау, IT инфрақұрылымын жеңіл басқаруды қамтамасыз ету және ұйымның ақпараттық инфрақұрылымының сенімділігін арттыру жатады екен. Енді жалпы кез келген кәсіпорынның IT инфрақұрылымын басқару үшін біз жоба ретінде қарастырып, яғни IT жобаларды басқару ерекшеліктеріне тоқталуымыз керек. Жалпы жобаны басқару функциялары. Бұл жобаның мақсаттарына қол жеткізу басқару функциялары арқылы жүзеге асырылатындығын сіздер бұрыннан да білесіздер. Және ол қандай функциялардан тұрады деп деген сұрақ туындайтын болса, яғни IT жобаны басқару үшін, бірінші жоспарлау, ұйымдастыру, координациялау, іске қосу немесе ынталандыру және бақылау сияқты негізгі функциялардан тұрады екен. Әрқайсысына жеке-жеке тоқталатын болсақ, жоспарлау кез келген басқару шешімін қабылдау үшін әрдайым сұрақтарға жауап беру қажет. Кім, не істеу керек, не, қанша және қашан деген сұрақтар. Бұл сұрақтарға жауап беру үшін жоспарлау пайдаланылады. Оның мақсаты уақыт пен ресурстар бойынша берілген шектеулерде оңтайлы нәтижеге қол жеткізу болып табылады. Ұйымдастыру қалай жасауға болады? Яғни қойылған мақсатқа жету жолдарын, әдістер мен құралдарын анықтайды. Координация, үйлестіру. Жоспарланып отырған процестің барлық қатысушыларының бірлескен еңбекке қатысу арқылы өзара іс-қимылын қамтамасыз етуге бағытталған. Іске қосу немесе ынталандыру. Әрбір қызметкер ең көп қайтарыммен еңбек ететін осындай ынталандырушы еңбек жағдайларын жасауды көздейді. Бақылау. Пайда болған ауытқуларды жоюға және олардың уақытында алдын алуға бағытталған. Барлық функцияларды базалық және интегралдау деп бөлуге болады. Сонда кез келген IT процесті басқару үшін осы 5 кезеңнен өтуіміз қажет екен. Жобаның аймағын бірнеше түрге бөлуге болады. Жоба аймағы сыртқы және ішкі,
жақын және алыс. Нақты кәсіпорынға тәуелді емес жобаның сыртқы ортасы, жобаның алыс ортасы деп аталады, немесе ол макро айналым деп аталады. Алыс ортаға жобаға тікелей қатыспайтын, бірақ онымен байланысты қызмет саласымен байланысты мемлекеттік органдар, қоғамдық ұйымдар және азаматтардың бірлестіктері, жобаға қатысушылардың отбасы мүшелері, жоба үнемін, өнімін түпкі пайдаланушылар, яғни тұтынушылар. Олардың мүдделерін жобаны іске асыруға тікелей қатысы жоқ болса да жатқызылуы мүмкін. Жақын ортаға жобаға қатысатын адамдарды жатқызамыз. Жаңа жоғарыда айтқандай, жобаның аймағы ішкі және сыртқы орынға бөлінеді. Сыртқы аймаққа бөлінетін болса, ішкі аймаққа кәсіпорынның аймағы және кәсіпорын жатады. Ал сыртқы аймаққа жоба жатады екен. Енді кәсіпорынның аймағы ол неден тұрады? Ол саясат, экономика, заң және құқық, мәдениет, экология, табиғат және инфраструктурадан тұрады. Ал кәсіпорынның өзін қарастыратын болсақ, онда басшылық, қаржы сферасы, өндіріс сферасы, материалдармен қамтамасыз ету сферасы және тағы басқа сфералар мен бөлімшелер болуы мүмкін. Ал сыртқы аймағына басшылықтың жобаға қатысты стилі, ұйым, жобаға қатысушылар, коммуникация және ақпараттық қамтамасыз етілуі жатады екен. Жобаның негізгі қатысушыларын атайтын болсақ, ол бастамашы, яғни басты идеяның авторын айтады. Тапсырыс беруші, жобаның бас қатысушысы, жоба нәтижелерінің болашақ иесі немесе пайдаланушысы. Мұндай тапсырыс беруші ретінде жеке және заңды тұлға бола алады. Бұл ретте тапсырыс беруші жобаны іске асыру және оның нәтижелерін пайдалану үшін күш жігерді, мүдделерді және капиталды біріктірген бір ғана ұйымда бірнешеуі де болуы мүмкін. Инвестор негізгі қатысушыларына бұл жобаға қаражат салатын тарап. Кейбір жағдайларда бұл тапсырыс беруші бір тұлға болуы мүмкін. Егер инвестор мен тапсырыс беруші бір тұлға болмаса, инвестор тапсырыс берушімен шарт жасасады. Келісім шарттардың орындалуын бақылайды және жобаның басқа да қатысушылармен есеп айырысуды жүзеге асырады. IT жобадағы рольдердің мысалдарына тоқталатын болсақ, онда бизнес талдаушы, яғни бизнес аналитик, жобалаушы, проектировщик, пайдаланушы интерфейсін жобалаушы, бағдарламашы, программист, техникалық жазушы, сараптамашы, әзірлеу жөніндегі жобаның жетекшісі, сату бөлімінің қызметкерлері, қолдау жөніндегі инженер тағы басқалары болуы мүмкін. IT жобаларды басқару ерекшеліктері не тоқталатын болсақ, ақпараттық жүйе тек қана кәсіпорынның пайдасын көтермейді, ол сонымен қатар тиімділікті арттырып, деректерді өңдеу процесін тездетеді. Менеджменттің осы ақпарат негізінде тиімді шешімдер қабылдау қабілетті табысты арттырады. Егер IT жобаның тиімділігін бағалауға болатын параметрлерді бөліп көрсету мүмкін болмаса, онда мұндай жоба ұйымдық болып табылады. Өйткені оның идеясы да және іске асыру бизнес процестерді және кәсіпорынды басқару жүйесін өзгертуді көздейді. Бұл автоматтандыру көмегімен шешуге тырысатын кейбір проблемалар кәсіпорында жұмысты ұйымдастыруға байланысты және оларды ұйымдастыру және әкімшілік іс-шаралар арқылы ғана шешуге болады. IT жобалар жоғары сұранысқа ие, тәуекелдерге өте бейім. Мерзімдердің үзілуі,
жоспарлы еңбек сыйымдылығының артуы және осы жобалар бойынша жоспарланған нәтижелерге қол жеткізбеу тәуекелдерді арттырады. IT жобалар үшін күндізбелік желілік графиктерді терең нақтылау мен және жұмыстарды орындаудың итерациялығымен ұштасқан жоғары қарқындылық тән болып табылады. Кез келген қате әдетте адамдардың кең аумағына өте тез белгілі болады. Егер мысалы серверді ауыстыру немесе қандай да бір ақпараттық жүйені баптау жүзеге асырылса және іркіліс яғни сбойлар орын алса, онда барлық пайдаланушылар бұл туралы бірден біледі. Салыстыру үшін маркетингтік жобада қате анық емес. Оның аясында барлығын дұрыс жасауға болады, бірақ мақсатты аудиторияның мүдделерін толық көлемде ескермеуге болады. Ал IT жобаларда қателіктерді өңдеу көптеген уақыт алады және қызметкерлердің жұмысын тоқтатуы мүмкін. Көптеген IT жобалар орасан зор бюджеттерге ие, яғни қаржыға. Ірі компанияларда IT саласындағы жобалық қызмет ауқымы миллион доллармен өлшенеді және де жаңа жобаларды іске асыру үнемі жүріп жатыр. Өсіп келе жатқан компанияларда IT инфрақұрылымды дамыту үлкен және тұрақты салымдарды талап етеді. Үлкен бюджет өз кезегінде жауапкершіліктің жоғары деңгейін және тиісінше осы жобаларды басқаратын адамдардың құзыреттілігінің жоғары деңгейін қажет етеді. ITSM түсінігі Information Technology Service Management. Бұл бизнестің қажеттіліктерін қанағаттандыруға бағытталған ақпараттық технологиялардың қызметтерін басқару және ұйымдастыру тәсілі болып табылады. Бұл ITSM-ге нелер қатысады? Адамдар, процестер және технологиялар қатысады. Процестердің өзі IT, COVID, MOV тағы сол сияқты болып, әр түрлерге бөлінеді екен. IT қызметтерін басқару тәсілін жүзеге асыруға жәрдемдесу үшін ITIL құжаттарының сериясы қолданылады. Бақылау сұрақтары. Кәсіпорынның IT инфрақұрылымы. Жобаны басқару функцияларын атаңыз. Жобаның негізгі қатысушыларына кімдер жатады? IT жобаларды басқару ерекшеліктерін атаңыз. ITSM түсінігін сипаттаңыз. Назарларыңызға рахмет.